Асыға күткен, қош келдің көктем. Құлпырады маңымыз, қуанамыз бәріміз. Күннің көзі жылыңды, көктем келгені білінді. Қайда асығып барасыңдар? Теңбіл, мереке екенін ұмытып қалдың ба? Қандай мереке? Көктем мерекесі. Көктем деген жыл мезгілі емес пе? Дұрыс айтасың, Теңбіл. Көктемде күн мен түн теңеліп, ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі тойланады. Күн мен түн қалай теңеледі? Наурыз жыл басы боп есептеледі. Наурыз мерекесінен кейін күн ұзарып, түн қысқарады. Қызық екен. Білесіңдер ме? Наурыз парсы тілінен аударғанда жаңа күн деген мағынаны білдіреді. Бұл күні еліміздің барлық аймақтарында мерекелік іс-шаралар өткізіледі. Наурыз мерекесін барлық түркі халықтары атап өтеді екен. Оны қайдан білесің? Анам айтты. Мерекелік дастархан жайыла ма? Әрине, менің әжем Наурыз көже пісіреді. Ол қандай көже? Наурыз көжеге 7 түрлі тағам қосылады. Көже ішуге келген қонақтар жақсы тілектер айтады. Жігер, әжеңнің үйіне барып, Наурыз көже ішекші. Ұлыс оң болсын. Ақ мол болсын. Қайда барсаң, жол болсын. Мереке құтты болсын. Мяу.